Тамыздан көктемнің ортасына дейін түнгі аспаннан игілік тәрізді торпақ шоқ жұлдызын көруге болады. Ал оның айрығында Гияда жұлдыз шоғыры атты жұлдыздар тобы орналасқан. Жүздеген жұлдыздан тұратын Гияда күн жүйесіне ең жақын шашыраңқы жұлдыз шоғыры. Ол бізден 150 жарық жылында. Шашыраңқы шоғыр дегеніміз кеңістікте бір-біріне жақын орналасқан және өзара гравитациялық байланысы біршама әлсіз жұлдыздар тобы. Бұл жұлдыздар шамамен бір уақытта бір газ тозаң бұлтынан түзілген. Кейін тұмандықтан қалған затты үрлеп тастаған жұлдыздар бір-бірінен алыстап кетеді. Осыған байланысты олар шашыраңқы шоғыр деп аталады. Біздің күнде осындай шоғырда пайда болды және мұндай құрылымдарды зерттеу жұлдыз түзілуі мен дамуын түсінуге көмектеседі. Тағы бір танымал шашыраңқы шоғыр торпақтағы үркер. Гияда мен үркердің өлшемі шамалас, ені 15 жарық жылындай, бірақ үркер 3 еседей алыс болғандықтан кішірек болып көрінеді. Гияданы табу үшін телескоп қажет емес. Торпақтағы V әрпі тәрізді жұлдыздар тобын іздеңіз. Шарқар, яғни Орион белдігі, жарық жұлдыз Альдебаранға нұсқайды. Қазақша сұлусары аталатын аспан шырағы жұлдыз шоғырына кірмейді. Ол Гияданың бер жағында жарты жолда орналасқан. Гиядаға үңілсеңіз, жай көзбен бірнеше жұлдызды, ал дүрбімен 100-ден астамын көресіз.